Атом электростанциясы шетелдерден инвестиция тартудың көзі бола алады. Бұл түркиялық сарапшы Билге Демиргөздің пікірі. Оның айтуынша, шетелдік инвесторлар елдегі электр қуатының көлеміне қарайтын болған. Оның үстіне электр энергиясы аз елдің өнеркәсібі де, экономикасы да дамымайды дейді маман. Қазақстанның мамандары ядролық энергетика саласын жақсы түсінеді және өз мүмкіндіктерін біледі. Мұны мен бұл елге іссапар кезінде байқағам. Жалпы атом электростанциясына келер болсақ, атом энергетикасы күн мен жел энергиясына қарағанда қауіпсіз. Қай жағынан алып қарасақ та, электр энергиясының мол қоры атом электростанциясында.